Ассалаумағалейкум ардақты ағайын, эфирде сұхбат бағдарламасы өздеріңізбен біргемен Бақтияр Хамид. Бүгінде біз IT деген сөзді жиі естиміз, тіптен оның жаңа технологияға қатысты термин екенін білсек те, не мағына беретін және бұл саланың Қазақстанда қаншалықты дамығаннан бейхабармыз. Сондықтан хабарымыздың бүгінгі санына осы IT саласына арқау еткенді жөн көрдік. Ал студия қонағы Қазақстан софтверлік компаниялар қауымдастығының президенті Азаматхан Әміртаев. Азаматхан аға, студиямызға қош келдіңіз. Енді Азаматхан аға, жаңа ғана атап өттім, IT саласы жайында сізбен әңгіме өрбіткенді жөн көріп отырмыз. Жалпы осы саланың Қазақстанда дамуына қаншалықты көңіліңіз толады сіздің? Негізі енді мына IT технологияның дамуы бұл заман талабы болғандықтан бұл бізде дами береді. Ал бүгінгіні енді біздің қауымдастық мынау осы IT саласында кәсіпкерліктің дамуын қадағалайтын ұйым болғандықтан осы кәсіпкерліктің дамуы біздің IT технологиямыз дамуына тікелей әсер береді. Ал енді айта кету керек, бүгінгіні біздің енді Қазақстандағы нарық үлкен деп айтуға болады. Өйткені бізде бүгінгіні сұраныс IT технология өте көп. Ол мемлекеттік ұйымдар, жеке кәсіпорындар, қарапайым азаматтар сұраныс өте көп. Сол сұраныстарды қаншалықты біз қамтамасыз етіп жатырмыз. Сол біздің мақсатымыз. Түсінікті, жалпы осы елімізде IT компаниялардың үлесі қанша осы салада жұмыс істеп жүрген? Ал енді ол туралы айта кетсек, біздің негізгі IT нарық Қазақстанның ол 1 миллиард 600 миллион доллар. Ал осы нарықтың 85% ол шетелден сатып алатын өнімдер. Ол мысалға IT технологиядағы сервер, компьютерлік құрылғылар, және мынау платформа дейміз, лицензиондық программалық қамтамасыз ету бағдарламалары. Олардың бәрі 80% осы 1 миллиард 600 доллардың 80% шетелден сатып алынады. Ал қалғаны ол қазақстандық компаниялардың үлесі, ол осы салада қызмет көрсету, жаңағы сатып алынған бағдарламаларды біздің мемлекетімізге, мемлекеттің іс жүргізу өндірісте адаптировать ету үшін жасалатын қызмет жұмыстары. Жалпы осы отандық компаниялардың қолына не келеді? Өйткені енді жарайды компьютер шығармай қойсын, бірақ соған жаңағыдай бағдарламалар әзірлейтіндей жағдайда ма? Негізі бүгінгіні айта кету керек, бүгінгіні бізде Қазақстанда өзімізге арналған белгілі бағдарламалар жасай алатын жағдай бар. Бізде мамандарымыз бар бүгінгіні. Және де сол үлкен құрылғыларды алып келген кезде, оны біздің Қазақстанның өндірісіне енгізетін де мамандарымыз бар. Ол мысалға айта кету керек, мысалға үлкен, супердом деген үлкен серверлік құрылғылар болады. Ол өте үлкен. Сол құрылғыларды өз саламызға енгізіп, оны біздің саламызда пайдалануға болатындай жағдай жасауға біздің мамандарымыздың әлі жетеді. Осы бағытта бүгінгіні біз айту керек, Қазақстанның компаниялары жақсы дамып келе жатыр осы салада. Ал дегенмен сіз айтып өттіңіз, жаңағы 80% IT саласындағы нарық шетелдік компаниялардың үлесінде деп. Бұл өзі мына ақпараттық қауіпсіздігімізге нұқсан келтірмей ме? Енді бұл саланы айта кетсек, енді біз түсінуіміз керек. IT технологияның негізгі отаны ол Батыс пен Америка елі. Олар осы нарық негізі Америкада пайда болған. Олар кезінде сол өндірістерді жасады, жаңа құрылғылар жасайды. Мысалы бүгінгіні дүниежүзілік вендорларды алатын болсақ, олар Oracle, IBM, HP, жаңағы McAfee, олардың бәрі американдық батыс елдерінің құрылғылары. Олар үлкен жаңағы өндірістен тұратын үлкен ұйымдар. Оған біз оларды қуып жете алатын бізде де жағдай жоқ. Ол Ресей елінде де ондай жағдай жоқ. Ресейдің өзінде жоқ. Өзінде жоқ. Бүгінгіні қарап отырсаңыз, дүние жүзінде ғылымның отаны ол Америка елі. Барлық ғылым Америкадан шығады, жаңа технологияны. Мысалы өзіңіз iPhone, планшет технология. Бірінші Америка елінде шығады, одан кейін оның жаңа копиялары Қытай елінде, оңтүстік Кореяда солай тарай береді мысалға. Ғылымның отаны ол сол елдер. Ал біз соның пайдаланушыларымыз бүгінгіні. Оны пайдаланған кезде өзіміз соны қызметін көрсетіп, жаңағы айтамыз, сопровождение дейміз ғой. Сондай жасай аламыз ба? Сондай әлдейміз ба? Бүгінгіні Қазақстанда сол бағыт бізде дамып жатыр. Мен айта кету керек осы жада. Бізде белгілі бір дәрежеге жеттік осы бағытта. Енді сол менің ойымша
ол бағыт, сол бағытымыз біздің өсу үшін ең бірінші қазір бізде Қазақстан нарқында ең үлкен ол мемлекеттік тапсырыстар. Мемлекет, сондықтан осы жаңа тендер дейміз ғой, тендерлердің бәрі ашық болса екен дейміз. Жаңағыдай белгілі бір арнайы бір компаниялардың жаңағы мүддесін жасаған болмаса екен дейміз. Біздің қарапайым мына кәсіпкерлік, шағын орта кәсіпкерлік дамыса, мен ойымша ол сол бағыттың дамуына үлкен әсер етуші еді деп ойлаймын. Ал мемлекеттің осы отандық IT компанияларға деген бетбұрысы, көңілі қандай жалпы? Ол мемлекеттік органдардың да болуы мүмкін мәселе. Негізі бүгінгі күні бізде мемлекеттік салалар өзінің ақпараттық жүйелерін жасау үшін көптеген қаражат бөліп жатыр. Енді бұл жерде мысалға айта кету керек, енді елбасшымыз айтып отыр ғой, жемқорлық тоқтату керек деп. Барлық мемлекеттік ұйымдарымыз айтып отыр. Сондықтан бұл жерде жемқорлықтың элементтері бар. Ол біз ойлаймыз, ол жойылады деп. Сол үшін біздің мына қауымдастығымыз жұмыс істеп жатыр. Қауымдастығымыздың бұл алға қойған бірі энтузиазмның арқасында, біздер бұл жерде энтузиазмның адамдары жиналған, мемлекетшілдік оймен біз мемлекетімізді осы IT технология көтеру үшін біз бәрін жасауға дайынбыз. Біз белгілі аналитиканы тегін жасап отырмыз бүгінгі күні. Осы бағытта жұмыс жасауға біз дайынбыз. Демек, сіздер өз қызметтеріңізді мемлекетке тегін ұсынып отырсыздар ма сонда? Иә. Бүгінгі күні осы біз жылдың 2013 жылдың басында біз ақпараттық қауіпсіздік бойынша мәселені көтерген едік. Сол мәселені көтерген кезде біз ең бірінші осы мәселені жоғары деңгейде көтеру үшін біздің қауымдастық біз тегін түрде ақпараттық қауіпсіздікке аудит жасауды тегін түрде ұсындық мемлекеттік ұйымдарға. Ол жерде айта кету керек, бір 10% мемлекеттік ұйымға біз жасадық бүгінгі күні. Олардың бәрі өте риза, олармен ары қарай жұмыс жүргізіп жатырмыз. Соның бір тағы результаты дейміз енді. Мына Астана экономик форумда 2013 жылы біз арнайы үлкен ғылыми конференция өткіздік. Сол конференцияда шетелден мына Oracle, HP, McAfee, IBM компанияларының жаңағы мәлімдемелер жасады. Өзіміздің мына ұлттық қауіпсіздіктен біздің мынау компаниялардан осы мәлімдемелер жасап, сондай бір үлкен ғылыми кеңес өткізгенбіз. Соның ғылыми кеңестің осындай жиынтығын жасадық. Жиынтығын жасап, бүгін мемлекетімізге осындай бір ұсыныстар бердік. Ол бағыт бойынша біз жұмыс жасап жатырмыз. Жалпы енді осы ақпараттық кеңістігімізді жаңағы сақтау бағытында, қауіпсіздендіру бағытында қандай жұмыстар атқарып жатыр? Мемлекет тарапынан болсын, және өздеріңіздің тараптарыңыздан. Иә, біріншіден айта кетейік, бүгінгі күні елбасшымыз да айтып отыр ғой. Мысалға, бізде мемлекеттік жарлықтар, мемлекеттік бағдарламалар өте көп. Елбасшымыздың мысалға концепциясын алатын болсақ, ақпараттық қауіпсіздік бойынша ол бар. Бірақ оның бәрі қағаз түрінде қалып қалып жатыр да, іс жүзінде жоқ болып жатыр. Сондықтан біз сол құжаттарды көтеріп, сол құжаттар бойынша жұмыс істеп жатырмыз. Негізгі, егер сол құжаттар бойынша барлық біздің осы жобаларымыз орындалатын болса, мен ойымша ол жерде қамтамасыз етіледі ақпараттық қауіпсіздік. Бүгінгі күні бізде мемлекетімізде мемлекеттік техникалық қызмет деген ұйым бар, мекеме. Ол мемлекеттік мекеме осы ақпараттық жүйелердің ақпараттық қауіпсіздігін аттестовать ететін. Солармен біз тығыз жұмыс жасап жатырмыз. Бүгінгі 90% ақпараттық жүйелер аттестациядан өтпеген екен. Сол жүйелерді қалай біз аттестациядан өткізу керек, қалай оны жасауға болады, сол туралы арнайы қазір белгілі бір бағыт ашып, сол бойынша жұмыс жасап жатырмыз. Оны да біз тегін жұмыс жасауға дайынбыз. Өйткені бұл энтузиасттардың жұмысы ғой. Біз мемлекетшілдік ой болғандықтан осы мемлекетімізге пайда келсек деген ойымызбен осыны жасап жатырмыз. Азаматхан аға, сізден мынаны сұрағым келіп отыр. Соңғы жылдары дейік, осы мемлекеттік органдардың сайттары жаңағы бұзылып, мәселен, мына жазда Республика сарайында өзіңіз білетін шығарсыз, жаңағы үлкен экранда бе деп көріністер орналастырылды. Бұның бәріне не себеп, және осыған біз қалай қарсы тұра аламыз? Ол мына Алматы Республика сарайында болған мәселе, ол біріншіден сол жердегі техникалық маманның қателігі. Ол жаңағы өзінің Wi-Fi-ға жіберетін паролін, интернеттік паролін жаңағы экранға іліп қойған ғой.
содан жаңағы соны пайдаланып, өзінің жаңағы біреулер пайдаланып кеткен соны. Сондықтан бұл жерде біз осындай жағдай туындамас үшін біз басынан осыны бақылауға алуымыз керек. Біз осының бәрін бақылап отырсақ, жеткілікті керек жерінде жаңа консультация беріп отырсақ, мен ойымша ондай мәселелер болашақта болмау керек. Ал қазір ондай бақылаулар бар ма? Жасала ма? Негізі ондай бақылаулар бар, және де қазір заңнама, ақпараттық қауіпсіздік бойынша заңнама қазір біздің мәжілісте және елбасшымыз қарап жатыр. Сол заңнама шыққан кезде мен ойымша бір осы ақпараттық қауіпсіздік бойынша бір өте үлкен өзгеріс бізде болады. Азаматханаға, ғаламторға бір сұрақ келіп түсіпті, соны оқуға рұқсат етіңіз. Мирас есімді көрерменім сұрап жатыр. Азаматханаға елімізде IT саласын тереңдетіп оқытатын оқу ордалары бар ма, және жалпы IT ғылымы қаншалықты дамыған деп сұрапты. Жауап берсеңіз. Біріншіден, бүгін бізде мен айта кету керек, көп оқу орындары бар, IT бағытында дамытатын. Мысалы, IT деген кезде, IT деген ол бір ғана мамандық емес қой. IT ол мыңдаған мамандықтан тұрады, мыңдаған бағыттан тұрады. Мысалы, инженер-программист дейміз, инженер-аналитик дейміз, жаңағы да біреусі мысалы құрылғыларды қарайды, біреуі жаңағы софт жағын қарайды. Сонда бағыттар ол жерде өте көп. Сол бүгінгіні фундаменталды программистік бағытта беретін бізде оқу орындары бар. Ал бізде аналитикалық жақтан, осы жақтан кішкене бізде мәселелер бар, бірақ осы бағытты дамытуымыз үшін бізге арнайы жаңағы белгілі жаңағы шетелдік компаниялар мен шетелде балаларымызды оқуға жіберіп, сол жерде квалификациясын көбейтерсек, сонда менің ойымша бір результат туындайды. Түсінікті. Енді тағы бір сұрақ келіп түсіпті, оқиық. Біздегі электронды үкімет порталы жайындағы пікіріңізді білгім келеді. Меніңше бұл жүйеде шикілік көп депті. Дәулет есімді көрерменім сұрап жатыр. Енді электрондық үкімет бағдарламасы 10 жыл бойы жасалған бағдарлама. Енді бұл бағдарлама қазір өзгертіледі деп ойлаймыз. Өзгертіледі. Өйткені жаңа технологияның сол бір ерекшелігі. Жыл уақыт тез өзгертіп жатыр. Дүние жүзі өзгеріп жатқан кезде бізде де ол өзгереді. Бүгінгіні бұлтты технология деген пайда болды. Қазір бұлтты технология деген біздің технологиямызда қазір электронды үкіметке, тағы барлық салаламызға енеді. Ал енді мен осы сұхбатқа дайындық барысында өзім жеке қарадым, өйткені бізде жеке адамдарға қатысты мәліметтер сатылады екен. Бірқатар банктерге қатысты өзім жаңағы жарнамаларды көрдім. Өйткені жалпы енді бұл мәселе жеке адамға қатысты мәліметтер құпия болу керек қой менің білуімше. Ал соған қалай жол беріліп отыр? Ең бірінші мен ойымша бұны біз заңды түрде бұны бақылауымыз керек. Мысалға, оларды егер сондай бұзақшылық жасайтындар болса, оларды кәдімгідей соттап, оларды белгілі бір жазалауымыз керек. Сонда мен ойымша оны кетіруге болады. Ол біріншіден. Екіншіден, ең бастысы жаңа айтқан өткендей ақпараттық қауіпсіздік мәселеге көп көңіл бөлуіміз керек. Бізде мысалы біздің қауымдастығымызда өте енді бұл айтқанда дәрежесі жоғары сертификатталған мамандарымыз бар. Біз осы бағытта барлық мекемеге өзіміздің жәрдемімізді, консультациямызды көрсетуге дайынбыз. Ал ол мекемелер сіздердің көмектеріңізге жүгініп отыр ма? Жүгініп отыр. Бүгінгіні мен мысалға айта кету керек, біз Медхолдинг, Қазғарышта жұмыстар атқардық, темір жол саласында жұмыстар атқардық. Және де бүгінгіні мынау Ақмола облысының әкімшілігі, Атырау облысының әкімшілігі, мынау Алматы облысының әкімшіліктері бізге шығып, қазір осы бағытта бізден көмек сұрап отыр. Біз оларға көмегімізді қазір белгілі бір топ құрып, қазір жіберу ойымыз бар сонда. Жақсы, Азаматханаға осы тақырыбымызға байланысты мағыналы сұхбат бергеніңізге алғыс айтамыз, және бүгінгі студияда көтерілген мәселелердің барлығы оң шешімін тауып берсін деген тілек білдіреміз. Сіздерге де рахмет. Осы мәселелерді көтере берсек, мен ойлаймын, біздің халыққа үлкен пайдасы бар. Дұрыс айтасыз. Қадірменді телекөрермен қауым, осымен бүгінгі хабарымыз аяқталды. Эфирде келесі жүздескенше аман сау болыңыздар.